Жасанды интеллект көп замай әлемдегі жұмыс орындарының 40% тартып алады. Халықаралық рейтингте жасанды интеллект мұндай болжам. Жасанды интеллектпен басқарылатын роботтар. Жасанды интеллект келешекте Қазақстандағы 2 миллионнан аса адамның жұмысына әсер етуі мүмкін. Жылы басталған бұл бағдарлама бүгінде әлемді бағындыруда. Жасанды интеллекттің көмегімен түрлі анимациялық кейіпкені қажет болса дауыс өзгертуге болады. Тіпті дәл осы қазақ тілінде түсіріп болған таспаны Қытай тілінен бастап Дадауныңсо сізжеу Цон Юенді Суэпин Уалес Солуңна пекенья муэстра де лас энормес пікайтын ди күнстліше интеллигенц бейтін кан. Жасанды интеллект қолдағы ақпараттарды қолдана отырып, кез келген тапсырмаларды орындайтын алгоритмдік жүйе. Ол адам қолынан келе бермейтін тапсырмаларды оңай әрі тез орындауға қауқарлы. Түрлі революциядан өткен жасанды интеллект 2010 жылы қайта жанданды. Содан бері барлық салада үздіксіз қолданыста. Қарыштап тамып жатқан Қытай болашақта жиидің державасына айналуды көздеп отыр. Қазірдің өзінде аспан асты елінде интеллект жасаумен айналысатын компания саны 4000-нен асып кетті. Ал америкалықтар ашқан жаңалық тіптен таңғаларлық. Ғалымдар жасалған құрылғының көмегімен енді иттің тілін түсінуге болады. Нейрожүйе салқан құлақтылардың үргеніне қарап оның көңіл күйін анықтайды. Дегенмен таяқтың екі ұшы болады. Сол секілді жасан интеллектінің де жағымды және жағымсыз жақтары бар. Оның қарқынды дамып жатқанына қарап, Илон Маск бұл сала әлі де көп зерттеуді қажет етеді, сондықтан тоқтата тұру керек дейді. Тіпті нейрожүйе бақылаудан шықса, одан түнетін қауіп ядролық бомбаларға пара-пар деп санайды. Ал сарапшылар жиі дамыған сайын әлемдік экономиканың әлсіреуі мүмкін дейді. Олардың болжамша жасанды интеллект болашақта 300 миллион адамды жұмыссыз қалдырады. Нейрожүйе графикалық дизайнер, есепші, тілші, жазушы және мұғалім секілді маман иелерін алмастыруы мүмкін. Дегенмен жасанды интеллектіні енгізу еңбек өнімділігін арттырып, әлемдегі жалпы ішкі өнімді 7%-ке көбейтеді деп күтілуде. Ал Гонконг, Израиль, Жапония, Швеция және ақш жұмыс орындары ең көп қысқаратын 5 ел қатарына кіреді деген болжам бар. Жасанды интеллект өлең шығарып әннің сөзін жаза алады. Суырып салма ақындығы бар. Ертегімен кино сценарий құрастырады. Ғалымдар осылай жалғаса берсе бағдарлама бірқатар қаламгерлерді жолда қалдырады деген болжамдарын айтқан. Алайда ақын аудармашы алпамыз Файзолла мұнымен келіспейді. Өнердің төресі сөз өнері. Ал жүректен шықпаған шығарма жүрекке жетпейді. Сондықтан бұл болжам қисынсыз деп отыр. Яғни әдеби туынды жүректің терең түкпірінен ерекше тебіреніс толғаныс әсерден туады. Қиялы жоқ, жаңағы әсері, сезімі жоқ, жүрегі жоқ. Жасанды интеллект ол қалай қаламгер болады, ол мүмкін емес нәрсе. Тақпа құрастырып бере алуы мүмкін, бірақ ол бәрібір жоғары классикалық деңгейдегі өнер дәрежесіне жете алмайды. Бұл нейрожүйеден төнетін түрлі қауіптің бір бөлігі ғана. Бес аспап бағдарлама оңай олжаға кенелгісі келетіндерге таптырмас құралға айналғандай. Осы арқылы қалтасынан қағылып, сан соғып қалғандар саны артып барады. Супер жасанды интеллект деген дүние шығып жатыр. Енді ол бір ниеті дұрыс емес, кері пиғылдағы адамдардың қолына түссе, ол біздің елге, біздің цифрлық үкіметке, адамдардың қаржылық жаңағы өміріне деген сияқты әсер етуі мүмкін. Ол онсыз да қазір әсер етіп жатыр. Сіздің күнделікті мысалы қарым қатыныңыз қай адаммен қалай сөйлесесіз, соған да егер де сіздің чатыңызға кірсе, мысалы чатыңыздың бір жыл тарихын алып шықса, сіздің қалай сөйлесу мәнеріңіз, сіздің тұлға ретінде не істейсіз, сол ақпарат алып шығып сіздің бір жолдасыңызбен сіздің суретіңізді қойып видео жасап, сіз ретінде даже дауысыңызды да сала алады да сол жағынан. Яғни бұл жерде ең басты мәселе адамдарды жасанды интеллектті дұрыс қолдануды үйрету керек. 3 дня осталось до конца подачи заявок на выплату 200 тысяч тенге от Каспи. Корпорацию обязали передать половину сверхприбыли от апрельских торгов акциями на бирже Нью-Йорка своим инвесторам. Бұл банк акциясын сатып алу арқылы мол ақшаға кенелесіз деп тұрған тележүргізуші ғалым Кәлменнің өзі емес. Біз айтқан оңай жолмен ақша тапқысы келетін арам пиғылды адамдардың жасанды интеллект арқылы жасаған видеосы. Басында таңғалдым, өйткені еріне дейін келтірген. Яғни ол жаңа видеоны құрастырып қана қоймай, бар видеоның өзін өңдеуге де қауқар жетеді. Мен енді өзім ондай нәрсеге сенетін адам емеспін, оңай жерден табысыз демейтін адам болғасын. Бірақ халықты
құлақтандырайын ескертейін деп әлеуметтік желіге салып қойдым бірден. Алданып қалмаңыздар, арандап қалмаңыздар. Осындай қауіптің алдын алып, одан әрі жол бермес үшін біздің елде президент пәрменінен кейін заңнамалар қамтылған жаңа тұжырымдама қабылданды. Меже 2029 жылға дейін. Мақсат оқу орындарында медициналық оқыту, кибернетика, жасан интеллект, робототехника сияқты білім беру бағдарламасын енгізу. Осы сала бойынша озық мамандарды даярлау. Жасанды интеллект экожүйесін дамыту үшін деректер, инфрақұрылымдар, адами капитал, заңнамалар, сосын ғылыми зерттеу жұмыстары кіреді. Не дегенмен жасан интеллектінің зиянынан гөрі жемісін көріп жатқандар көп. Тек тепе-теңдік ұстай білу қажет. Ол үшін салаға серпін керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев еліміз жаппай цифрландырылған және жасан интеллект жүйесі қарқынды дамыған елге айналуымыз тиіс деп талай мәрте айтып келеді. Тіпті бұл біздің стратегиялық міндетіміз деп тапсырма бергендігін. Өйткені осы технология таяу болашақта бүкіл әлемді өзгертеді. Біздің стратегиялық мақсатымыз – агроөнеркәсіп кешенін жоғары технологиялық салаға айналдыру. Ол үшін жасанды интеллект, роботты техника, биотехнология және аграрлық ғылым салаларына негізделген серпінді инновациялық технологияларды енгізу жөнінде келісілген шаралар қабылдау өте маңызды. Отандық сарапшылар әсіресе үш салаға ден қою керек дейді. Олар ауыл шаруашылығы, индустрия және медицина. Сонда мемлекет өз ресурстарын одан бетер тиімді қолданатынын айтады. Шахталарға болашақта 20 жылда мүмкін роботтар түседі, адамдар түспейді, ол да бір адамның орнын алмастыру және медицина саласы, өйткені біз мысалы қатерлестіктен және жүрек ауруынан өте жоғары деңгейдеміз. Ғылым үшін емес, ғылым адамзат үшін жұмыс істеу керек қой, яғни біздің күнделікті осы мемлекеттік алтынан адамдарға да пайдасын тигізеді. Қазақстанда бұл саланы жедел түрде дамытуға болар еді, бірақ бізде жасан интеллект жасайтын маман тапшы. Осы мәселені шешу үшін нақты жұмыстар атқарылып та жатыр. Атап айтсақ, бірқатар жоғары оқу орындарында Google және Huawei секілді алпауыт компаниялардың арнайы курстары ашылды. Корея, Қытай елдеріндегі білім ордаларымен келісімге келіп, мамандарды бірлесе даярлау туралы уағдаластыққа қол жеткіздік. Ал халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, жасан интеллект пәнін мектеп бағдарламасына қосу бойынша бізде екі мәселе бар. Алғашқысы педагогтардың дайын болмауы. Цифрлық ұстаз жобасының аясында қазіргі кезде қаңтар айынан мамыр айына дейін біздің 25 мың мұғалім мысалы курстан өтті. Осы жасанды интеллектті қалай қолдануға болады. Және де әрине бұл жеткіліксіз, өйткені бізде мұғалімдер саны 400 мың мысалы жуық. Екіншіден, нейрожүйені бөлек пән ретінде енгізу тиімсіз, өйткені бұл біздің оқушыларымызға ауыртпашылық салатын көрінеді. Сондықтан кіріктірілген бағдарлама ретінде қарастырылуда. Тарихты үйренген кезде виртуалды мұражайларға саяхат жасай аламыз. Немесе көне Мысырдың жағдаяттарына түсе аламыз. Ал енді генеративті интеллектке келген кезде оны арнайы біз информатикатаны кәдімгідей үйретеді. Ал соның кейін үйреніп болған соң біз оны дағды ретінде басқа пәндерді оқып үйренген кезде қолдана береміз. Ал жоғары оқу орындарында жасан интеллект бойынша әзірге 17 оқу орны білім беруде. Маман тапшылығын шешу үшін 2022 жылдан бастап мемлекеттік тапсырыс арқылы грант берілуде. Атап айтсақ, 2023 жылы 12 мыңнан жуық жоғары мемлекеттік грант бөлінді, ал осы жаңа 2024-25 оқу жылына 13 мыңға жуық грант қарастырылып отыр. Дегенмен 5 жылдық тұжырымдама толық іске аспай жатып, жеткен жетістіктер де бар. Стартаптардың басым бөлігі қызмет көрсету сапасын жақсарту, экономикалық өсуді ынталандыру және елдің ғылыми техникалық әлеуетін дамыту сияқты салаларға бағытталған. Хиксвилл стартапы, ол стартап видео генерациялау бойынша әлемде екінші орында боп танылады. Олар ақштағы ең көне венчурлық қор Menlo Ventures-тан 16 миллион доллар инвестиция тапты. Cerebro стартапы, ол осы инсультті диагностикалауға арналған 49 инсульт орталықтарында осы жобаны жүзеге асырып жатыр. Мәселен, Еркебұлан Жігербаев командасымен бірге 3 айдың ішінде әлемде жоқ жобаны ойлап тапты. Бағдарлама арқылы белгілі бір компанияға ішкі сараптама жасап, ақауларды анықтауға болады. Осының нәтижесінде 120 мың доллар инвестиция алған. Қазір Мысыр елінен шақырту алуда. Қазіргі таңда біз Қазақстаннан мұнай компаниясына енгіздік. Одан бөлек көптеген компаниялар қазір бізге қызығушылығын танытып жатыр. Себебі бұрын егер кейбір шешімдер 3 ай немесе жарты жылға дейін созылатын болса, біздің технология арқылы біз осы уақытты 80%-ға
кішірейткен болатынбыз. Жасанды интеллект Қазақстанда қарқын алғалы көп бола қоймады. Соның өзінде денсаулық, білім, қаржы, энергетика салаларында қолданыста, ал тұжырымдамада көзделген алдағы 5 жылда қандай деңгейге жетерін уақыт көрсетеді.